anası koldap келді. Қымбатты көрмен, сіздерді қолдаңыздар, жанкер болыңыздар. Сахнада Айқара көз. Ал, кеттік. Қыз ба, ұл ма? Ұл. Қыз. Маржан ханым бұрылғыңыз кеп отыр ғой. Сымба, сымба, Айқара көз. Қобалшып кеткен секілді менің ойымша, е? Қарамаған сайын өте қиын қымбатты көрмен түсініңіздер расымен де. Сәлем, есімін кім? Қай жақтан келдің? Қанша жастасың? Қанша жасынан бастап ән салып жүрсің? Мен жасым онда. Атым Айқара көз. О, қандай Алматы қаласынан келдім. Айқара көз, қандай әдемі екен. Есімінді кім қойды атыңды? Менің есімімді әкем қойды. Өте әдемі аты екен, иә? Енді мына жерге қараш, мынау ән деген былай айтамыз ғой, драйвқа толы, иә? Былай айтқанда, драйв жетпеді, ішкі энергетика, кішкене жылқыншылық, бұзықтылық жетпеді, иә? Бұзық болу керек бұндай ән орындаған кезде. Арманай, тым алыстан деп осындай мінезде орындап шықтың. Арманай, тым алыстан деп жаңағы бүкіл эмоцияңды шығару керек еді, сол ғана жетіспей тұр. Осыны әнді орындағаннан кейін, мен ойымша, солай орындау керек. Әрине, қобалжу тағы да естілді, ол сенің дауысың жаңа дірілдегені. Тек қана дайындалу керек, иә? Айқара көз, көп-көп рахмет, келгеніңе рахмет, осы сахнаға шыққаныңа, өнер көрсеткеніңе рахмет. Мынау сенің алғашқы байқауың ба, әлде бұдан басқа да бір байқауларға қатыстың ба? Жоқ, бұл менің алғашқы байқауым емес. Алдында конкурстарға қатысып жүрдім. Яғни тәжірибең бар. Неше жасыңнан бастап сен ән салып жүрсің? 4-5 жасымнан. 4-5 жасымнан? Керемет. Әлі алар белестерің алда екеніне менің күмәнім жоқ. Міндетті түрде әлі сахнаны жарасың. Айқара көздің құрметіне дуғыл шапалақ соғып қояйықшы. Иә. Айқара көзге тағы да бұдан да жақсы айтуға тиянақты дайындық керек. Аға апаларыңның айтқанын сын деп емес, басқа деп емес, оны тілек деп, ақыл деп, кеңес деп қабылдап, бұл жерден ренжімей, қабақты түсірмей, әлі де алдымда көптеген байқаулар бар деп сөйтіп шығу керек. Айқара көз, өйткені сен болашағың егер сахнада болады деп, әншілікті қалап, үлкен Қазақстанның бір артисті болам деген ойда болсаң, сен бүгінгі кішкентай сәтсіздікті тез ұмытуға тырысуың керек. Бүгін кішкене бір азғантай ғана жетпей қалды. Ай, осы сөздер бекер айтпай деймін.
Ayqara köz qoyşu, jılmaşı. Şanım, köngül küy tüsüp ketti Ayqara közdün. Jasanız kele qoy. Ya ya, endi balalar bolğan soñ osılay. Endi bala bolğan soñ osılay jılaymız, osılay bir jıbatamız bir-birimiz solay qoy endi. Ayqara köz altınım, alar biyigin jeñisterin aldıñda tek sätlik tileymiz. Сені кім қолдап келіп отыр? Ана? Анаң да әнші ма? Жоқ. Жоқ. Әкең әнші? Бағлан. Бағлан? Абдраимов Бағлан? Жігіттердегі Бағлан? Бағлан Абдраимовтың қызы ма? Міне жаңалық. Мәссаған. Ертең креслоны артқа бұрыңдар қайтадан. Енді папаңнан ертең сөз естейміз. Бірақ папаң бізді түсінеді деген ойдамыз. Мәссаған. Бүгінгі мынау сәл ғана сүрінгенің ол сенің өміріңдегі қатты шалынғаның емес. Ол саған сабақ болатын. Не жарайды ма, Айғыр көз? Жаным ашын. Жақсылап бұл шапалақ соғып қойыңыздаршы. Біз сені келесі жылы күтеміз. Жүре ғой. Сәттілік дейміз. Папасына ұқсайды екен, Айғыр көз. Айқара көз ештен етпейді, ештен етпейді. Ана шақтайды. Көңіл күйі түсіп кетіп түсеміз. Бірақ мақты болып орабасың. Келісіп пе? Жарайды. Е? Е. Оймайсың ғой? Жоқ. Сен талантсың, сен мықтысың. Күтеміз сені. Жарайды. Енді көрдіңіздер ме, танымал әншілердің балалары да келіп жатыр, е? Біздің әріптестеріміздің балалары. Яғни көрермендер байқаған шығар, енді бұл Бағлан Абдраимов. Иә, байқауымыздың әділ өтіп жатқанының бір дәлелі. Сондықтан да иә, сайыс болғаннан кейін бұл жерде кімнің баласы келді ау деген ондай жеңілдік жоқ. Иә, ондай жеңілдік жоқ. Біз үшін енді ең бастысы енді жүрекпен таңдау ғой, жүрекпен таңдау. Әйтпесе, әр бала ренжіп сахнадан мұңайып кеткен сайын жүрек дегенде кішкене ауырып бара жатыр. Бірақ тоқтамайық, ары қарай жалғастырайық.